Саламатсыздар ма, құрметті тыңдармандар. Бүгінгі жарнама қызметінде графикалық және анимациялық құралдар пәнінен өтетін үшінші дәріс тақырыбымыз графикалық пакеттердің жүктелуі, бейнелерді өңдеуге, жасауға арналған және әмбебап арнайы программалық құралдар. Бұл дәріс бойынша келесі жоспар бойынша қарастырамыз. Графикалық пакеттердің жүктелуі, бейнелерді өңдеуге, жасауға арналған және әмбебап арнайы программалық құралдар. Осы дәрістің мақсаты студенттерді графикалық пакеттердің жүктелуімен таныстыру. Енді функционалдық тұрғысынан барлық графикалық пакеттерді екі топқа бөлуге болады. Олар трансформациялық сурет өңдеу үшін компьютердің нақты бейнесі алдын ала бағдарламалық іске қосуға қамтамасыз етуге арналған. Екіншісі, жаңа графикалық бейнелерді қалыптастыру мүмкіндігімен бейнелерді жасауға қамтамасыз етуге арналған. Сурет өңдеу үшін пакеттер арасында келесілерді бөліп көрсетуге болады. Олар арнайы бағдарламалық және универсалды, яғни әмбебап. Арнайы бағдарламалық бұл ғылыми зерттеу, медицина, биология, сот сараптамасы, геология, ғарыштық барлау, жүйелер, машина жасау және тағы басқа нақтық проблемаларды шешуге бағытталған және ақпаратты қамтамасыз ету үшін өрістерде қолданылады. Ал универсалды немесе әмбебап түрі стандартты жабдықтар, сканерлер, яшықтар және тағы басқалар үшін сурет кірістіру үшін пайдаланылуы мүмкін. Әмбебап бойынша атап айтқандай атаулы сөз фото, яғни фото бұл Corel Draw, Photoshop, PhotoStyler, EasyPhoto және тағы басқаларында қолданылады. Олар саны үлкен пакеттер құрамында болады. Олардың басты ерекшелігі фотографиялық бейнесін өңдеуге аса назар аударады. Сондықтан оларды кеңінен дизайнерлер мен суретшілер, кәсіби фотографтар мен жарнама мамандары пайдаланады. Бұл пакеттер фотосуреттер мен фотосуреттерден құралған. Көптеген пакеттер арасында Adobe Photoshop 1995 жылы шығарылған сол түрі өте көп қолданылады. Ол ерекше орын алады. Оның нұсқасы 3.0 жай мамандарға жаңа мүмкіндіктерді кең ауқымды таныстырады. Графикалық суреттердің бағытталған бағдарламаларды мынадай пакеттерге бөлуге болады. Инженерлік графика. Бұл түрі әр түрлі автоматтандырылған жобалау жүйелерінің үлкен санына тәуелді болады. Оның өзі өз кезегінде ғылыми графика, бизнес графика және екі өлшемді немесе үш өлшемді графика болып бөлінеді. Матисе айрықша ерекшелі стандартты пішін. Ол бейнелеу бөлінген облыс немесе мәтін жасайтын объектілермен жұмыс жасау мүмкіншілігі болып келеді. Сурет салу аспаптары және бояу параметрлердің жиынын суретші өзі теріп ала алады. Білезік палитрасы параметрлердің пайдалануына тағы көбірек мүмкіншілік береді. Ол әмбебап болып келеді. Және тек қана сурет салушы және бояушылардың қолданылуы үшін емес, сонымен қатар көшіріп алу аспаптарына арналған және суреттерді өңдеуді ұсынады. Графикалық бейнелерді тек қана дербес компьютерлер көрсетумен шектелмей, біз оның жоғары дәрежедегі басып шығару
құрылғыларын пайдалана аламыз. Әрине, дербес компьютерлер мен бейнел графика пакеттері нағыз суретшінің ойы мен қабілетін жоғары дәрежеде бейнелеп бере алмайды. Олар тек бейнелеулерді жүзеге асырып дамытатын құрал болып табылады. Енді осы пән бойынша келесі бақылау сұрақтарын үйден қарастырып келулерін керек. Бірінші, графикалық пакеттердің топтамалары, екінші, Матисси пакетінің мүмкіншіліктері. Назарларыңызға рахмет.